Ал Өскемендегі құрылыс компаниясы мен үлескерлер арасында тағы да шу шықты. Қаладағы Жібек Маталар комбинаты ықшамауданында салынатын үйден пәтер алуға ниеттенген тұрғындар тиісті ақшасының жартысын алдын ала төлеп тастаған. Тіпті үйдің ақысын толық төлегендері де бар. Бірақ арада жасалған кейбір келісім шартта көрсетілгендей баспананы беру мерзімі өтіп кеткен. Оған алаңдаған үлескерлер құрылыс тоқтап қалғанын алаңдап арнамызға шағым айтты. Үлескерлер ақшасын салған бұл үйдің құрылысы 2021 жылы басталған болатын. Қаладағы жаңа ықшамауданның орталығында орналасқандықтан пәтер алуға ниеттенген тұрғындар бар үйлерін сатып ақшасын алдын ала төлеп тастаған. Алайда келісімшартта көрсетілген мерзім өтіп кеткендіктен үлескерлер енді ақшамыздан айырылып баспанасыз қаламыз ба деп алаңдап жүр. Біздің корпусының екі этажы ғана салынған. Содан кейін біз енді уайымдаймыз, өйткені банктен кредит алып отырмыз, басқа банктен алып, бір банкке салып отырмыз деген сияқты ипотеканың ақшасы бар. Баламды далада тұр. Әлі салынып бітпеген үй қожайындарының құрылыс компаниясына деген сенімдері жоғалған. Себебі құрылыс өткен жылдың күзінен бері тоқтап тұр дейді. Құрылысты күнде бақылауға алған үлескерлер компания өкілдері қимылдамаса, құрылыс биыл бітпейтініне сенімді. Ал ол баспана кілтін аламыз деп келісілген уақытқа дейін пәтер жалдап алған адамдар үшін қосымша шығын. Әрине қосымша шығын. Біз еще июньге деп жоспарладық қой, июньге дейін квартирада отырсақ, ары қарай өзіміз үйімізді алсақ деген сияқты. Ал енді бұлар ары қарай соза беріп отыр, ол енді ары қарай шығын шыға береді солайынан. Шағым айтып жиналған халық компания басшылығынан үйді тез бітіріп беруді талап етті. Ал олар болса белгілі себептермен құрылыс созылып кетті деп ақталуда. Құрылыс материалдарын өзге қаладан тасымалдаймыз, ол да уақытты алуда дейді. Давление идет очень большое. Жан жағымыздан қысым көріп отырмыз. Айына 2-3 рет тексеру келеді. Бізді тексермеген құзырлы орган қалмады. Соның салдарынан жұмысымыз созылып кетті. Күзге дейін үйдің қаңқасын тұрғызамыз. Үлескерлер алаңдамасын. Баспаналарын салып береміз. Үлескерлердің айтуынша, бұл құрылыс компаниясы өзге облыста да үй салып жатқанын көрінеді. Онда да жұмыс қызып тұрған шамалы деп қапаланды мұнда жиналған халық. Шығыс Қазақстаннан Жан Болат Санез, Атамекен Бизнес арнасы.